Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы массивтер, ассоциативті массивтер, массивтермен жұмыс жасауға арналған функциялар. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастырылатын сұрақ жалпы массив түсінігі, екінші массивтермен жұмыс жасауға арналған функцияларды қарастырамыз. Массив бір типті элементтер тізімінен тұрады. Элементтерді идентификациялау әдісіне қарай массивтердің екі типі болады. Бірінші типтегі массивтер тұқым қуалаушылық принципі тәрізді индекспен атталады. Екінші типтегі массивтер ассоциативті және элементтерге мағыналар бойынша логикалық байланысқан кілттер қолдану арқылы қарастырылады. Жалпы массивтің бір өлшемді және көп өлшемді болып бөлінетін сіздер бұрыннан танысыздар. Енді осы массивтер PHP программалау тілінде қалай жұмыс жасайды деген сұрақтарды тереңірек қарастырайық. Бір өлшемді массив элементтерінің түйіндеу синтаксисі, яғни бірінші массивтің аты жазылады, одан кейін индексі көрсетіледі. Мысалы, бір өлшемді массивтер келесі түрде құрылуы мүмкін. Мид деген айнымалыға массивтің атын меншіктеп қоятын болсақ, яғни мид 0 деп отырғанымыз чикен. Яғни мид массивінің 0-ші индекстегі элементі чикен деген. Екінші мид 1 стейк, мид 2 токи. Яғни біз бір өлшемді мид массивін сипаттап тұрмыз. Және бұл массив үш элементтен тұр. Келесі командыны орындау кезінде print mid 1 деп жазатын болсақ, онда браузерде stake деген сөз шығады. Яғни бірінші индекске сәйкес келетін stake айнымалысының мәні экранға шығады. Немесе char массивін алатын болсақ, айнымалысымен сипатталған. На жерде индексті көрсетпей тұрмыз. Яғни массивті сипаттаған кезде индексін көрсетуге де болады, көрсетпеуге де болады. Оның қажеттілігін алдағы слайдта айтатын боламын. Мысалға, car Nissan, car Honda. Echo car 1 деп шығаратын болсақ, яғни бұл жерде массивтер 0-ші индекспен басталатын болғаннан кейін 1-ші индекске сәйкес келетін Honda сөз шығады. Honda сөз шығады. Ал енді массив индексін ашық көрсететін болсақ, 0-ші индекс Nissan, 1-ші индекс Honda. Echo car 1 десек, Honda шығарылады. Егер Echo car 0 десек, онда Nissan шығарылады. Егер массив элементтерін хабарлау кезінде айнымалылардың индекстері көрсетіліп не көрсетілмей берілсе, онда индексі көрсетілмеген элементке PHP осыған дейін ең үлкен қолданылған индекстен кейінгі бірінші қолжетімді индексті меншіктейді. Мысалы, егер біз индекстері 10, 20 және 30 болатын элементтермен массив құрсақ, содан кейін индексі көрсетілмеген элемент құратын болсақ, онда оған автоматты түрде 31-ші индекс меншіктеледі. Енді мына мысалға қарастырайық. Car 10, яғни 10-ші индекске сәйкес келетін элементіміз Nissan болсын. Екінші, 20-ші индекске сәйкес келетін элементіміз Honda. Үшінші, 30-ші индекске сәйкес келетін элементіміз Opel. Ал төртінші, car мына жерде индексті көрсетпей тұрмыз. Бірақ оның мәні Mitsubishi деп жазып тұрмыз. Енді экранға Echo car 31 десек, ол автоматты түрде Mitsubishi машинасын шығарып береді екен. Сонда бұл жерден нені байқадық? Индекстерін көрсетпей, көрсетіп, одан кейін көрсетпейтін болсақ, келесі индекс мына соңғы индекстен кейінгі бірінші элементті қабылдайды екен. Массивтерді анықтаудың балама тәсілі array құрылымының қолдануынан да тұрады. Жалпы array құрылымын сіздер білесіздер басқа программалау тілдерінен.
PHP-де де болса Arial құрылымын қолдануға болады. Яғни car массивін сипаттағымыз келіп тұр. Car тең болады. Array жақшаның ішіне массивтің элементтерін жазамыз. Nissan, Honda. Echo car бір дейтін болса, онда Honda машинасын экранға шығарады. Индекстерді ашық түрде көрсету үшін мұнда мынадай операторды қолдануға тең болады үлкен белгісі. Яғни стрелка операторын қолдануға болады. Car айнымалысымен массивті сипаттаймыз. Array Nissan, 5 Honda, Opel Mitsubishi. Echo car 0. Мұнда экранға Nissan шығады. Echo car 5. 5-ші индексті елемент бізде Honda. Echo car 6 десек, одан кейінгі елемент Opel. Car 7 десек, онда Mitsubishi машиналары шығады екен. Кейде массивтің индекстері ретінде жолдарды да қолдануға болады. Car тең болады Array, PS Nissan, LR Honda. Яғни мен индекс ретінде жолды алып тұрмын. Сонда Echo car LR десеңіз, онда Honda машинасын шығарып, LR-ге сәйкес келетін. Echo car PC деп жазатын болсақ, онда Nissan машинасын шығарады. Индекстеріне сәйкес келетін жолды тауып алады. Сонымен қатар PHP-де циклдағы массивті тексеріп шығу үшін for each цикл операторы қолданылады. For each цикл операторы. Оның синтаксисі for each array s key value. Statements, яғни осы жерде орындалатын операторларды жазамыз. Бұл циклдың мағынасы қарапайым. Әрбір массив элементінің өту кезінде осы элементтің индексі key айнымалысына орналасады. Ал value айнымалысына оның мәні меншіктеледі. Осы екі айнымалының атаулары еркін болып келеді. Мысалы, алдыңғы мысалда қарастырған car массивін қарастыратын болса, Array, Nissan, Honda, Opel, Mitsubishi. Осы жерде мен for each операторын қолдануым керек тұр. For each car s index val. Echo index val. Яғни бұл жерде не істейді? Индекстеріне сәйкес келіп, кілтті орналастыру арқылы мәндерін шығарады. Сол кезде бізде 0-ші индекске сәйкес келетін элементіміз Nissan, 1-ші индекске сәйкес келетін элементіміз Honda, 2-ші элементке сәйкес келетін мәніміз Opel, 3-ші элементке сәйкес келетін мәніміз Mitsubishi. Синтаксистен көрініп тұрғандай, кей айнымалысы міндетті емес, және ол түсіп қалуы да мүмкін. Яғни, мына жерде кей айнымалысы жоқ, ол кезде индекстер шыққан жоқ. Echo оператор арқылы айнымалының, яғни массивтің элементтерін экранға шығарып тұрмыз. Яғни, тізім ретінде сипаттап тұрмыз. Енді көп өлшемді массивтерге тоқталатын болсақ. Жалпы енді көп өлшемді массив ол бір жолдан немесе бір бағаннан тұрмай, бірнеше жолдардан және бірнеше бағандардан тұрады. Бірақ PHP-де көп өлшемді массивтерді сипаттаған кезде әрбір жолдың элементтерін бөлек-бөлек сипаттауымыз қажет. Мысалы, алдыңғы мысалдағыдай car массивін қарастыратын болсақ, Array Nemitz, яғни бұл массив мынадай элементтен тұрады. Mercedes, BMW, Audi. Japonitz, яғни ол Toyota, Mitsubishi, Subaru деген элементтерден тұрсын. Россия, BAZ, GAZ, UAZ, яғни әрбір елдің сәйкесінше шығаратын машиналарының маркаларын көрсетіп отырмыз. For each циклын пайдалану арқылы, for each циклы осы көп өлшемді массивте көп қолданылады. K, S, K. Типіне байланысты, type-на байланысты қоямыз.
Одан кейін сол элементті экранға шығарамыз. For each type as K. Яғни сол типті қайықтан аламыз. K массивінен алатын боламыз. Оны тізім ретінде экранға шығарамыз. Енді осы жазылған PHP скриптің кодын келесі терезеден көруге болады нәтижесін. Яғни немец мына машиналардан тұрады, японец және Россия. Мына жердегі тізім, тізімдердің алдарына қойған меткаларын көріп отырсыздар. Енді массивтерді сипаттағаннан кейін осы массивтермен әртүрлі жұмыстар жасауға болады. Және ол массивтермен жұмыс жасайтын бізге стандартты функцияларымыз бар. Бірінші count функциясы. Бұл массив элементтерінің санын анықтайды. Яғни беріп тұрған массивте неше элемент бар екен анықтайды. Екінші in array функциясы. Массивте көрсетілген элементтің бар жоқтығын анықтайды. Яғни ізделінді мәнді сол массивтің элементтерінен іздеп шығады. Мына жердегі мысалдан қарастыратын болсақ, language деген массив беріп тұр, яғни тілдер. Array, Lisp, Python, Java, PHP, Perl. Егер if операторы in array PHP, яғни PHP сөзі мына массивте бар болатын болса, онда надо бы изучить PHP сөзін экранға шығарады. Немесе кішкентай PHP сөзі іздеп тұр. Өткенде айтқан болатынбыз, жалпы PHP-де төменгі және жоғарғы регистрге мән беріледі. Екеуін бөлек-бөлек іздеп тұр. Array search функциясы. Бұл да массивте көрсетілген элементтің бар жоғын анықтайды. Мына мысалдан тағы да қарастыруға болады, яғни PHP сөзіне тең ба, тең емес пе деген сөз. Келесі функция array keys. Массивтің барлық кілттерін анықтайды. Нәтижесінде массивтің жолдық және сандық кілттерін қайтарады. Мына мысалды қарастыратын болсақ, PHP, яғни language манағы тілдерден тұратын бір өлшемді массивіңіз берілген. Lisp case тең болады array case language Lisp, яғни Lisp сөзін іздейді. Және бұл массивке нешінші болып кіретінін анықтай, және нешінші болып анықталғанын экранға шығарады. Енді массивтерді сұрыптау. Sort функциясы массивті мәндерінің өсу ретімен сұрыптайды. Жалпы білеміз, өсу және кему реттермен сұрыптауға болады. Сұрыптаған кезде қосымша мынадай аргументтер қолданылады. Sort regular массив элементтерін қалыпты түрде салыстырады. Sort numeric массив элементтерін сан ретінде салыстырады. Sort string массив элементтерін жол ретінде салыстырып сұрыптайды екен. А sort функциясы массив элементтерінің индекстерін сақтау керек болса қолданылады. R-sort массивті кері ретпен сұрыптайды. R-sort кілт мәндерін сақтау арқылы сұрыптайды. Алдымыздағы мысалда кітаптардан тұратын массив берілген. Пушкин, Руслан и Людмила, Толстойдың «Война и мир», Лермонтовтың «Герой нашего времени». Осы үш таптың аттарын сұрыптайтын. Ол үшін A sort books, books массивін сұрыптайды. Printr осы сұрыпталған массивті экранға шығарады. Бұнда өсу ретімен сұрыптайды, одан кейін R sort кему ретімен сұрыптайды. Printr books массивін экранға шығарады. Енді осы бүгінгі дәрістің
бақылау сұрақтарын қарастыратын болсақ, бірінші сұрақ, массив дегеніміз не? Екінші, PHP тілінде қандай массив түрлері қолданылады? Үшінші, массивтер қалай анықталады? Төртінші, массивтермен жұмыс жасауға арналған функцияларды атаңыз. Назарларыңызға рахмет.